сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін бізде биология пәні. Сабағымыздың тақырыбы фотосинтездің қараңғы кезеңі, Кальвин циклі. Сіздермен бірге Жансқұров колледжінің биология пәнінің оқытушысы Жаркенова Арай Жанақызы. Бағалау критерийі. Сабағымыздың мақсаты фотосинтездің қараңғы фазасында өтетін үдерістерді түсіндіре алу. Жаңа тақырыпты бастамастан алдым, біз алдыңғы сабақты есімізге түсіру мақсатында төмендегі кестені орындауымыз қажет. Яғни, анықтама мен сипаттаманы сәйкестендіру керек. Бұл тапсырманы орындау үшін сіздерге 2 минут уақыт беріледі. Тапсырманы орындап болғаннан кейін, мен сіздерге дайындаған бейне материалға назар аударсақ. Ғажайып құрылым. Олар фототрофтарға, олар күн сәулесінен, судан және көмірсутек газынан органикалық заттар жасайды. Өсімдіктер топырақтан суды, атмосферадан көмірсутек газын сіңіреді және күн сәулесінің көмегімен крахмалмен қант өндіреді. Бұл процесс фотосинтез деп аталады. Фотосинтездің жанама өнімі оттегі. Өсімдіктер тіршілікке қажетті оттегіге бай атмосфераны құрады. Фотосинтез процесі қалай өтетінін қарастырайық. Фотосинтезге хлорофилл деп аталатын арнайы жасыл пигмент қатысады. Күн сәулесі белгілі жиіліктегі энергияны тасымалдайтын фотондардан тұрады. Бұл энергияны алу үшін хлорофилл қажет. Грек тілінен аударғанда хлорофилл жасыл жапырақ дегенді білдіреді. Хлорофилл күн сәулесінің қызыл және көгілдір фотондарын ғана сіңіреді. Ал жасыл фотондарды шағылыстырады. Сол себептен өсімдіктер бізге жасыл түсті болып көрінеді. Егер өсімдік қызыл немесе көк жарық әсер етсе, онда барлық фотондар толығымен сіңіріледі де, өсімдіктер бізге қара түсті болып көрінеді. Жапырағы жасыл хлорофилдерден басқа сары және қоңыр бояқ заттар бар. Жазда басқа түстер көрінбейді, ал жасыл хлорофилл айқын көрінеді. Сондықтан жапырақтар жасыл болады. Күзде хлорофилл молекулалары ұсақталып, ыдырайтындықтан жасыл түс жойылып, жапырақта сары және қызыл түстер көрінеді. Хлорофилл фотонның тек бір бөлігін сіңіре алады, қалған бөлігі кері шағылысады. Пигмент хлорофилл хлоропластарда орналасқан. Хлоропластар екі мембраналық органоидтар. Олардың ұзындығы 5-10 микрометр, ені 2-4 микрометр, диаметрі 10 микрометрден аспайды. Сыртқы мембрана қыртыссыз және өсіндісіз, тегіс, ал ішкісінде хлоропласттың ішіне қарай бағытталған көптеген жұқа құты қапшық тәрізді өсінділер телокоидтасып граналар түзеді. Бір гранада 50 шақты телокоидтар бар. Хлорофилл тек қана граналар мембранасында орналасқан. Сондықтан фотосинтез процесі неге? Гранатрома хлоропласттың ішкі негізі. Фотосинтез бұл күн сәулесі химиялық байланыстар энергиясын айналдыратын күрделі биохимиялық процесс. Фотосинтез процесінің жиынтық теңдеуі былай өрнектеледі. 6СО2 плюс 6H2O тең С6H6O6 плюс 6O2. Фотосинтез процесін Тимирязев ашқан. Фотосинтез екі фазадан тұрады. Жарық не қараңғы. Жарық фазасы жарық етеді. Ал қараңғылық фазасы жұмыс істеу үшін жарықты бейді. Жарық фазасы граналарда жиналған өтеді. Қараңғылық фаза струмады. Жарық фазасы екі процесті қамтиды. Фотолиз біріншісі. Жарық әсерінен су молекулаларының ыдырауы. H2O тең 4H плюс O2. Бұл реакция Хилл реакциясы атауын алды. Бұл процестің нәтижесінде оттегі атмосфераға бөлінеді, ал сутегі қараңғы фазада көмірсутек газынан глюкоза синтез үшін пайдаланылады. Екінші АТФ синтезі. Осылайша қараңғы сатыда сутегі НАДФ H2 коферментімен бірге және АТФ түріндегі энергия жүреді. Қараңғы кезең Кальвин циклі түрінде ұсынылған. Кальвин циклынан тыс көмірсутек газы АТФ және НАДФ H2 келеді. Қант пайда болады.
Мысалы, глюкоза. Бір глюкоза молекуласын құру үшін Кальвин циклының алты айналымы қажет. Жарық фазасы мен қараңғы фазада НАТФ, коферми және АДФ плюс Ф жүреді. Жарық фазасының жалпы реакциясы және тиісінше қараңғы фазасы. Энергиясы күрделі органикалық қосылыстардың химиялық байланыстары энергиясына айналады. Фотосинтез кезінде пайда болған қанттардан, сондай ақ минерал тұздар мен судан өсімдік өзіне қажетті заттар жасайды. Ағуыздар, майлар, көмірсулар және басқалар. Автотрофты организмдер түзілген органикалық заттардың 20%-ға жуығын тамақтануға және тынысына, яғни фотосинтез нәтижесінде алынған энергияның 20%-ын өсімдік өзіне жұмсайды. Жақсы, біз бейне материалмен таныстық және жалпы бүгінгі тақырып туралы ақпарат алдық. Фотосинтездің қараңғы сатысы өсімдіктердегі фотосинтез процесі күн энергиясына, су мен көмір қышқыл газына тәуелді бірқатар қадамдар мен реакцияларды қамтиды. CO2 көміртек көзі ретінде қызмет етеді. Ол фотосинтез процесіне көміртекті бекіту қадамдары деп аталатын реакциялар қатарына енеді. Жалпы фотосинтездің қараңғы кезеңі, қараңғы фазасы деп айтамыз. Кальвин циклы, фото тыныс алу және фотосинтез. Фотосинтездің жарық фазасы, электродтардың тасымалдану кезеңдері, фотофосфорлану, CO2-ні игеру және көмірсуларды синтездеу үшін АТФ пен НАДФ энергиялары жұмсалады. Фотосинтез үдерісі жарықта жүретін сатысы. Бір-бірін өзара толықтыратын екі судың ыдырауы мен АТФ синтез үдерістерінен пайда болады. Екінші, су фотолизі судың жарықта ыдырау үрдісі. Атмосфераға оттегі бөліп шығып, ауадағы көмір қышқыл газын қосып алып, глюкоза молекуласын синтездейді. Хлорофилл молекуласына жарық түскен кездегі энергияны АТФ-ті синтездеуге жұмсайды. Онда АДФ-тағы бір фосфат қосып алып, АТФ-ға айналады. Қараңғыда жүретін сатысы. Атмосферадағы көмір қышқыл газы және жарық сатысынан түсетін сутегі қосылысы нәтижесінде глюкоза молекуласының синтезі жүреді. Жарық реакциялары барысында қорға жиналған АТФ энергиясы шығындалады. Фотосинтездің сатылары. Фотосинтез сатылары жарық сатысында жарыққа тәуелді, қараңғы сатыда жарыққа тәуелді емес. Жарық сатысында температураға тәуелді емес. Қараңғы сатыда біздің фотосинтез процесіміз температураға тәуелді. Жалпы жарық сатысы мембранада, ал қараңғы саты хлорофилл стромасында өтеді. Фотосинтездің қараңғы сатысы. Фотосинтездің екі сатысы жарық кванты қажет етпейтіндіктен фотосинтездің қараңғы сатысы деп аталады. Бұл сатыда CO2-ні игеру мен көмірсуларды синтездеу үшін АТФ пен НАДФ энергиялары жұмсалады. Жалпы көміртектің фотосинтездік ассимиляцияның жолын Кальвин жолы деп те атайды. Фотосинтездік бұл реакциялар жиынтығы фотосинтездің жарықтағы және қараңғыдағы сатысын біріктіреді. Мұнда судың құрамындағы сутек атомы көміртек диоксидінің тотықсыздануына жұмсалады, ал оттек молекула күйінде бөлініп шығады. Кальвин циклы фотосинтездің бір бөлігі болып табылады. Ол екі кезеңде орын алады. Бірінші кезеңде химиялық реакциялар жарықтан энергияны АТФ және НАДФ өндіру үшін пайдаланады. Екінші кезеңде көмір қышқыл газы мен су, глюкоза сияқты органикалық молекулаларға айналады. Кальвин циклын қараңғы реакциялар деп те атауға болады. Бірақ бұл реакциялар қараңғыдан немесе түнде болмайды. Реакциялар жеңілдетілген реакциядан келетін НАДФ азаяды. Кальвин циклын фазаларға бөлу. Бірінші кезең – карбоксилдеу. Бұл реакцияны фотосинтезге арналған арнайы фермент катализдейді. Рибулоза, бифосфат, декарбоксилаза
әдебиетте жиі кездесетін рибулоза бис фосфаты карбоксил глаза алғаш рет рибуско алғаш рет оқшауланып 1955 жылы тазартылды. Ферменттің ерекшелігі бұл реакция катализденген көміртегі диоксиді түзілуінің ең баяу сипаты. Рубиско жапырақтары көп мөлшерде кездеседі және хлоропласт ақуызының негізгі бөлігі болып табылады. Сонымен қатар, бұл әлемдегі ең көп таралған ақуыз фермент болып саналады. Екінші кезеңі қалпына келтіру. Үшінші кезең – регенерация. Енді жалпы сіздерген тақырыпты қорытындылау үшін төменде берілген тапсырманы орындау қажет. Яғни, берілген сөйлемдердегі белгілі тасталынып кеткен сөздерді орнына қоямыз. Бұл тапсырмаға сіздерге 3 минут уақыт беремін. Тапсырманы орындап болғаннан кейін үй тапсырмасы негізінен 2-ге бөлінген. Бірінші тапсырма түрлі жапырақтан 3 грамм өлшем алып, қайшымен жапырақтарды ұсақтап, үккішке салу. 2 грамм кварц құмын салып, езу. Езілген жапырақтарға жұмсағына 2 миллилитр этил спиртін қосып араластыру. Сүзгіш қағаздың көмегімен ұшынан 10 миллиметр жерде қарандашпен көлденең бастау сызығын сызу. Сызықтың тең ортасынан белгілеу белгіленген орынға бір тамшы пигмент ерітіндісін тамызу. Стаканға 3 мм шамасында этил спиртін құю. Пигмент ерітіндісі тамызылған қағаздың бір шетін малып, стаканға орналастыру. Пигменттің таралуын бақылау. Бұл бірінші тапсырма. Және екінші тапсырма. Фотосинтездің жарық және қараңғы фазаларын салыстыру кестесін толықтыру. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.